Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қайырлы таң! Әлем чемпионаты футболдан Мексика және Оңтүстік Африка арасында матчтар өтті. Бұл жерде Мексика жеңіске жетті, 2-0. Баршаларыңызды әлем чемпионатының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Футбол маусымы, футбол мерекесі құтты болсын! Жалпы, айта кететін нәрсе, бұл жерде Португалияның қазіргі кереметтей составы, кереметтей құрамы, Криштиану Роналдоның осы чемпионатта соңғы чемпионатына, яғни дерлік әлем чемпионаты болса деген ниеттемін. Себебі футболға елеулі үлес қосқан Роналду оған лайықты деп білемін. Лионель Месси чемпионатты алды, әлем чемпионатын. Енді кезек Криштиану Роналдуда. Мен Португалияға жанкүйер боламын.